Достар, экстренный видео Кивиде қазір рубльден теңгеге ауыстырылмайды. Жалпы доллардан теңгеге экстренный видео деген, яғни тез-тез шығарып жатырмын. Я срочно болғасын айып етпеңіздер кішкене. Неге дайындалмадың? Анау-мынау деген деп болуы мүмкін. Даусымда жай шығу мүмкін. Торговый центрде кішкене айқалай алмаймын. Даусым қатты шығара алмаймын. Так, сонымен бастайық. Достар, осы видеоның астында Яндекс браузер скачать етіп аласыздар ма? Осы видеоның астында начать пользоваться басамыз. Так, бізде не шығып тұр? X баспаңыз. Ставить етеміз. Перейти етеміз. Обмен.kz деген сайт. Міне, обмен.kz. Личный кабинетке кіреміз қазір. Личный кабинет. Мен телефонмен көрсетіп отырмын, компьютермен осылай ғой. Зарегистрироваться басамыз. Енді шын атыңызды бәрін толтырасыздар. Логин, пароль, имя, удостоверение личности, паспорттың номерін. Енді егер сіз 18 жасқа дейін болса, мама папаңыздың номерін тіркей беріңіз, үлкені бір дым болмайды. Иін жатасыз. Мынау енді маңызды емес. Контакт номер, өз телефон номеріңіз, имейліңіз жатасыз. Я знакомлю галочку, зарегистрируйтесь, басасыз. Она тіркелгеннен кейін вывод дегенге басып тұрамыз, телефонмен. Міне, Kiwi деген бар. Kiwi-ге басамыз, вывод Kiwi болды. Осы жерде өз банкыңызды таңдайсыз списке бойынша. Негізі көбіне Каспигол таңдаңыз, тез келеді. Мен Forte банкке таңдағанда ұзақ күтіп жүрдім. Кешіріңіздер. Дегенше мен вообще не әдет болып кеткен. Видеоға түсіріп жаздым, халық көреді. Жоқ. Оны дұрыс түсірмеймін. Так, сумма. Ой, кешіріңіздер, мен доллардан тақ қойғанмын қазір. Вывод басып тұрамын. Вывод деген дұрыс. Сізде егер рубльде, долларда ақша болса, онда вывод дегенді басасыз. Вывод Kiwi рубле дегенді басамыз. Одан кейін осы жерде банк, кез келген банкты таңдайсыздар. Мысалы, 1000 рубль деймін. Я, 1000 рубль болады деймін, мысалы менде. Одан кейін вы получаете в теңге, қазір болды. В теңге біз 5650 теңге аламыз. Міне. Номер банковской картаңызды жазасыз, алдыңғы цифрасын, міне, картаның фамилия. Алдыңғы карта қателеспеңіз, олар ақшаны қайтарып береді. Бір әріпкедей қателеспеңіз. Имеяға да карточканың алдыңғыз не жазылып тұр, ағылшынша, латиницамен жазасыз. Фамилияны латиницамен жазасыз, иін жазасыз, карточканың владельцінің, иә. Өзіңіздің Kiwi-іңіз жазасыз, одан кейін я знакомлен, сосын email-іңіз жазасыз, отправить заявку деңіз. Сосын Kiwi-ге кіріп, осы өздері айтады, осы нөмірге, осына комментариямен төлеп тұрса дейді. Сол комментариямен рубльді аударып жібересіз осының иесіне, иә, осы иесіне емес, енді осы сайттың компаниясына аударып жібересіз, осы обмен.кз-ке, Kiwi-ге, сосын ол сізге бірден карточкаға ақша береді. Осы жер Каспийголдқа болсын, өзіңіздің кез келген мына қандай карточка сізде, сол наличный алуға болады. Наличный қай жерде екен, наличныйда ойлаймын, өте ыңғайлы деп. Бұл енді реклама емес, міндетті түрде неттім. Біліп жүремінге жазыламыз, өтініш.